көтереді, жібер. Енді бұлардың бәрі бірігіп алады дағыны, мына культурная война 43 жыл істеп жатқандарын көрдіңіздер ме мыналардың? Оны Күләш Байсейітоваңыз, Құрманбек Жандарбегіңіз, мынау жыршыларыңыз, анау ана Ілияс Омарыңыз ашық таққа отыр ана жерде. Анау мынау Нұртас Оңдасыңыз, сосын ана кім бар? Шәкен Айманымыз отыр, мынау ана. Осылардың бәрін жинап алады дағыны, гүрсілдетеді дағыны, қазақтардың қатты рухын аспанға көтеріп жібереді. Бірақ бұл опасный нәрсе. Не үшін? Күшейіп бара тұр, бұл әңгіме аққұлақтарға, сосын шовинистерге, сол заманның қара орыстарына бұл әңгіме шықпайды. Өйткені әуезов көтеріп отырғанlar бәрін, артында қаныш тұрған жерде президент. Енді жібер келесіне, жібер, мынаны қараңыздар, уже Қаныш Сәтпаевтың күшіне мінетін кезі, бұл уже 46 жылдың 1 шілдесі, қара ортада дәу Арыстан өзі отыр, премьер-министр оң жағына отырғызып қойған. Ана президент Шаяхметтің сол жағында кішкентай баласы құсап отырған жерде, ана дружина сөз сөйлеп жатыр. Енді бұлар билікпен бөліп, ғылым академиясы Москвадан бөлініп шығаттағын уже дербес академия құрады. Дербес академия құрғанда бұлардың стратегиясы бойынша бүкіл ғылым қазақ тілінде сөйлеу керек үшін. Сөйтті ол әуезовтің мойнына ілінеді. Әуезов мойнына алған оны, давай мен қатырам өзімді. Жібер, бірақ қатыра алмайды. Бұлар қырады ертең. Жібер. Так, ол кезде бұл кісі қайықта келді. Енді Шаяхмет ұлттық кадрлардың бәрін тағайындап отқан кезінде бұл көзге түскен кімді, ол көзге қалай түсетінін айтамын. Алаттағы бұл Ақтөбенің, мынау негізі первый секретары, Ақтөбе облысының әкімі болған бұл. Сүйеттағына Ақтөбе облысының әкім болып тұраттағына репрессияға ілінбей қалатын себебі сол болған. Орталықтан алыс жерде болып, қызметтен кетпей қалады. Жібер келесіне. Қазір. Енді бұлар биліктен қалай айырылып қалды? Айырылып қалған себебі қазақтардың мына әбден езіліп, жаңашылып, уже өліп баратқаннан кейін 41 жылы Ілияс Омаров, Қаныш Сәтпаев, Мұхтар Әуезов, Сәбит Мұқанов, Ғабит Мүсірепов бәрі бірге тағына қазақ мектептерінде Қазақстан тарихын оқытатын учебник жазамыз дейді. Не үшін? Себебі эвакуациямен Россиядан академик ғалымдар келген. Олардың қолдарында архив бар. Мыналарды пайдаланып, давай учебник жазыңдар дейді. Енді ол кезде өзбекте, қырғызда, тәжікте, әзірбайжанда мектепте тарихты оқытатын бірде-бір оқулық болмаған. Бірінші тұңғыш рет қазақтар жазады ананы. Сөйтеттеріне басыңдар дейді. Бұлар басқан кезде газды датаға басады, қатты кетіп қалған соншама Бекмахан палаттағы мына Кенесары тұрғанда кітабын шығарып тастайды 46 жылы. Осы үшін Бекмахановтың үстінен тонна арыздар жазылған. Осылай реакцияшыл, феодал, ханның тұқымын жалғастырушы, халықты жек көретін Кенесары деген оңбаған Абылайдың тұқымын, Төренің тұқымын, Шыңғыс ханның ұрпағын ұлықтап жатыр мынау оңбаған деп. Үстінен арыз жазады.